Алматы облысында 11 мектеп пен бір балабақшаға күрделі жөндеу жүріп жатыр. Оның төртеуі жыл соңына дейін, ал қалғаны келесі жылы пайдалануға беріледі. Өңірді аралап жүрген депутат Жанарбек Әшімжан Белбұлақ ауылында жөндеу жүріп жатқан мектепке барды. Білім мекемесі 1960 жылы салынған. Содан бері күрделі жөндеу жүрмей көрмеген. Мұнда 600-ге тарта бала оқып келген. Нысан 640 орынға шақталған. Құрылыс келесі жылдың наурыз айында бітуге тиіс, бірақ мердігер мекеме осы жылдың соңына дейін аяқтап береміз дейді. Оған дейін балалар осы елді мекендегі бұрынғы ескі мектепте оқиды. Айта кетсек, ауданда 3 ауысымды мектеп мәселесі өзектілігін жойған жоқ. Жаңа оқу жылында 43 мектептің 5-еуі 3 ауысымда оқытуды одан әрі жалғастырады. Облыс бойынша енді ауданның тиісті білім бөлімдері оқуға 100% дайындық екенін айтып жатқан жағдайлар бар, бірақ мен көрген кейбір кезеңдер біраз 2-3 айға дейін, бәлкім 90-ға дейін кезігетін орындар бар. Ресми мәліметте бұл жергілікті атқарушы билік қазір түгел сол қателіктерді шешіп, бәрін дайындаймыз деп уәде беріп отыр.